Үкімет басшысының жарлығымен Болатбек Қуандықов тұтынушылар құқығын қорғау агенттігінің төрағасы болып тағайындалды. Премьер-министр Серік Ахметов агенттік ұжымына ведомствоның жаңа басшысын таныстырып, жаңа органның алдында тұрған бірқатар маңызды міндеттерді атап көрсетті. Біріншіден, тұтынушылар мен отандық тауар өндірушілердің құқы айрықша назарда болу керек. Азық-түлік қауіпсіздігі мен санитарлық-эпидемиологиялық ахуалға басымдық берген жөн. Өнімдер мен көрсетілетін қызметтердің сапаға сай болуын қамтамасыз ету басты міндет, деді үкімет басшысы Серік Ахметов.